14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله سلام رحمة جنة بركة سرقة وسقرمة باوردار قرمة تغيندار بزر عدم بلاصة كوبين دويلمس دن دقنجزد تقنا بس وقت نماز وطسون ورزا خاجلق زكيت жаңа жерде садақа беру, Құран оқыту деп қана шектеліп қана қаламыз. Бірақ әсілі исламның айтып отырған нәрсесі бұл жалпы қоғамды тәрбиелеп, адамзаттың санасын, рухани әлемін тәрбиелеп, адам баласын кемелдендіру. Яғни белгілі бір ережелерменен адам баласын үйрете отырып, тәрбиелей отырып, нәпсісін тәрбиелей отырып, ішкі әлемін, эгосын, руханиятын тәрбиелей отырып, сана сезімін, ол адамның мінез құлқын тәрбиелей отырып, ол адамнан жақсы, кемел, дұрыс, отан сүйгіш, мемлекет сүйгіш, мемлекетіне жұмысына жауапкершілікпен қарайтын, отбасына бір жауапкершілікпен қарайтын адамдарды, яғни Алланың сүйікті құлдарын, Алланың салихалы, мейірімді, момын құлдарын тәрбиелеуді көздейді. Мысалы, пайғамбарымыз айтады хадисінде, мұсылман басқа бір мұсылманға тіліменен және қолыменен зиян бермеген адам дейді. Яғни мұсылман деген басқа адамға қолыменен және тіліменен зиян бермейді десе, басқа адамдар ол адамнан амандықты тілеп, сол адамның маңайына үйіріліп, сол адамның жанында игілікті, жақсылықты сұрайды. Яғни сол адаммен бірге жүріп тұруға тырысады, сол адамның артынан еруге тырысады. Егер адам дұрыс болатын болса, басқа адамдарға зиян тигізбесе, тіліменен де, қолыменен де ауыр сөз айтпаса, біздер қазір қоғамда қарайтын болсақ, я мен намаз оқыдым дейді. Мешітте жұма намазына келеді, намаздан шыққаннан кейін я өтірік айта салады, я біреуге ауыр сөз айтып ренжітіп қояды жаңағы жерде. Онда сенің намазың қайда қалды? 30 күн ұстаған оразаң қайда қалды? Яғни сені тәрбиелейтін осы бір құлшылықтар, адам баласын руханиятын тәрбиелейтін бір құлшылықтар, бір міндеттер. Осы міндеттерді сен орындап жатсаң, онда сен неге басқа адамға ауыр сөз айтасың? Демек сенің әлі ішкі әлемің тәрбиеленіп біткен жоқ. Сен әлі де тәрбиеленуің керек. Яғни күнделікті жүріс барысымызда, мысалға пайғамбарымыз хадисінде айтқандай, жаңағындай тазалық иманнан дейді. Біздер тазалық иманнан дейміз де, жаңағындай өзіміз тазалық сақтамаймыз. Намазымызда әйтеуір дәрет аламыз, жаңа ғұсыл алған боламыз, бірақ көйлегіміздің жағасы кір, тырнағымыздың асты кір, сақалымыз қалай болса солай өскен, жаңағы тырнағымыз алынбаған, үйіміз лас, көшеміз қоқыс толып кеткен, көлігіміз кір, маңайымыздың бәрін ластап ұстайтын болсақ, ондай болатын болса бізден қандай мұсылман шығады? Яғни мұсылман деген адам осының барлығына, мен мұсылманмын, яғни ислам дінін әлемдегі ең ұлық бір діннің өкілі ретін, өкілімін деп өзіңді сезінетін болсаң, ондай болатын болса қоғамыңды, маңайыңды осындай деңгейде, сол деңгейде таза ұстауға тырысуың керек. Тек қана өзіңнің киімің ғана емес, тәнің ғана емес, сенің сөзің де, ойың да және маңайың, көршің, үйің, жаның бәрі сондай таза болу керек. Яғни осыған өте мән беруіміз керек. Білесіздер, біздер мұсылмандар гигиенаға өте қатты мән береміз. Күнделікті көлікте болсын, болмаса көлікте кетіп бара жатқан кезде жаңағы терезені ашып, бір-біріне ауыр сөз айтады, болмаса қалай болса түкіре салады. Ішінде көлігінің ішіндегі қоқыстарын су ішіп болатын болса, жаңағы су ішкен шишасын алып, машинаның терезесінен лақтырып жібереді де, ары қарай кете береді. Сөйтіп отырып ол көшені бұлғайды. Сөйтіп отырып ол қоғамын бұлғайды, мемлекетін бұлғап жатқан ойында емес. Сондықтан біздер мұсылмандар осы нәрселерге жиі мән беруіміз керек. Иә, біздер қалай жұма намазға келеміз? Намазға дайындалған сияқты біздер мемлекетіміздің болашағы үшін, ұрпағымыздың болашағы үшін, игілігі үшін, мұсылманшылықтың кемел бір үлгісі ретінде біздер өзімізді тәрбиелеп, нәпсімізді тәрбиелеп, бірыңғайға бір жолға түсіруге тырысуымыз керек. Қоғамда
Müslüman, мынау кәпір, мынау христиан деп ешкімді бөлмей, барлығы адам баласы, Алла Тағаланың жаратқан құлдары ғой бұлардың барлығы деп мейірімменен қарап, Абай атамыз айтпақшы, адамзаттың бәрін сүй, бауырым деп дегендей, жаңағы пайғамбарымыздың бір мысалы бар. Сахабалар барлығы пайғамбарымыз бар намаз оқып жүрген кезде бір христианның баласы жаңағы пайғамбарымыздың мешітіне келіп, мұсылмандардың қалай намаз оқып, қалай құлшылық жасап жүрген күнде бақылайды екен. Содан бір күні әлгі бала 2-3 күн көрінбей қалады. Сонда пайғамбарымыз барып, әлгі христиан баланың үйін тауып алады. Үйін тауып, ата-анасынан барып, әкесінен барып, баласының қал-жағдайын сұрайды. Сонда әкесі таңғалып, мұсылмандардың пайғамбары Хазірет Мұхаммед, біздің үйге не үшін келдіңіз деген кезде, сіздің балаңыздың қал-жағдайын сұрау үшін келдім дейді. Сонда сіз менің баламның қал-жағдайын сұрау үшін келген болсаңыз, бұл не деген көркемдік, не деген кереметтілік, не деген ұлықтық деп сол жерде исламды, мұсылманшылықты қабылдайды деген жерде. Демек, пайғамбарымыздың көрсеткен жолы осы. Біздер қазіргі таңда қабат-қабат үйлерде тұрамыз, бір-бірімізбен араласпаймыз, хал-ахуалымызды сұраспаймыз деген жерде. Айт мейрамдар күндері болсын, қандай мәселе болсын, бірақ жаңа жерде есігін ашып, бір тілім болса да нан беріп, бір шай беріп, адамдармен қарым-қатынасты түзету үлкен бір сауап, үлкен бір іс болып саналады. Яғни қал жақтың ол кім болса болсын, мейлі ол христиан болсын, мейлі ол буддист болсын, оған адам ретінде қарап, жақсы бір жаңа жерде қарым-қатынасты түзетін болсақ, реттейтін болсақ соның барлығы, онда қоғам түзеледі, мұсылмандар әлемдегі бейбітшіліктің, әлемдегі тыныштықтың кепіліне айлана бастайды жаңа жерде. Біздің исламның негізгі мақсаты да осы еді. Пайғамбарымыз алейхиссалам келген пайғамбар болып келгеннен кейін жанына түрлі-түрлі адамдар келе бастады. Әрқайсысы әртүрлі шаруасын айтты пайғамбарымызға. Я Расулалла, менің мынандай шаруам бар еді. Менің ақшам жоқ, болмаса мен ауру едім. Менің жұмысым жоқ, менің әйелім жоқ деп қыл аяғы жаңағы күн көрісіне дейін пайғамбарымыздың жанына келіп, пайғамбарымызбен сырласып, сұхбаттасып, мәселелерін шешіп жүрді. Соны пайғамбарымыз барлығына рахмет қылып, яғни мейірімменен, өзінің бір ерекше ынтызарлығыменен адам баласына қарап, сол адамдарға жол, бағыт, бағдар көрсетіп, олардың ішкі әлемдеріне, руханияттарына тыныштық сыйлай берген еді. Яғни пайғамбарымызды Алла Тағала сол деңгейде пайғамбар қылып, мейірімді бір пайғамбар қылып, адам баласына шафағат жетіп жіберген еді. Сондықтан сол жол, сол үрдіс, сол сүннет жолы бізге де мирас болып қалды. Біздер қазіргі таңда кейбір бауырларымыз мына жерде діннің негізгі мәселелеріне қарамай, Құран шейін мысалы сахал дейді, немесе балақ деп қатып қалады, немесе осылай ғана болу керек деп бір шарт қойып, догмаларға бел болып, догмаларға қатып қалып, сана сезімдерін, ішкі әлемдерін радикалдандырып жібереді мына жерде. Бірақ пайғамбарымыз олай істеген жоқ қой. Пайғамбарымыз кім келсе келсін алдына, кім болса болсын, пайғамбарымыз мүшіріктердің ішінде жүріп пайғамбарлығын сақтай білген жоқ па? Пайғамбарымыз сол дінге сенбейтін, өзіне қатыгездікпенен қараған, өзіне қиянат жасаған адамдардың ішінде, сол 200 мұнафықтардың ішінде жүре отырып, пайғамбарымыз өзінің адамдылығын, өзінің қадір қасиетін, өзінің пайғамбар екендігін сақтай отырып, пайғамбарымыз исламның қандай екендігін көрсету арқылы адамдардың мұсылман болуына, адамдардың руханиятының тынышталуына, дұрыс жол табуына, бағыт-бағдарларын айқындап алуларына мүмкіндік жасады. Міне, бұл бір пайғамбардың ғана жолы еді. Ал енді біздер мыңдаған, миллиондаған, мүмкін миллиардтаған жер әлемдегі мұсылман баласы, егер әке біздер сол пайғамбарымыз сияқты бір ауыздан, бір жағадан бас шығарып, бір жерінен қол шығарып, сол мейірімменен, сол тыныштықпенен, сол рухани кепілдікпенен, рухани тыныштықпенен адам баласына осы руханиятта тыныштықты сыйлай білсек, соны әкеле білсек, біздер көп дүниенің өзгеруіне, жаңа игілікке, жақсылыққа бастауына себепкер боламыз. Пайғамбарымыздың жолы осы еді. Яғни пайғамбарымыз хадисінде айтады, иманның 60-70 бұтағы бар дейді. Оның ең жоғарғысы ла илаха илляллах дейді. Бір Алладан басқа құдай жоқ. Оның ең төменгісі дейді, ол ең төменгі бұтағы. Жолда келе жатқан кезде бір тас жатса дейді, сол тастыға біреу соғылып қалмас екен деп, ол тасты жолдың шетіне шығарып алып тастау. Яғни ол иманның ең төменгі деңгейі. Яғни мұсылманмын мен, тек намаз оқуым керек, 30 күн оразамен ғана бітті, мұсылманшылығым осы ғана деп қана қоймаймыз. Яғни адамдардың өркендеуі үшін,
мемлекетіміздің өркендеуі үшін қызмет жасау үлкен сауапты іс. Халыққа қызмет, хаққа қызмет деп айтқан бабаларымыз. Яғни халыққа қызмет жасай отыра Раббымызға шүкіршілігімізді өтеу, Раббымызға Алланың ризалығын алу деген мағына болады жаңа жерде. Сол себептен біздер пайғамбарымыз хадисін айтқандай, хайрун нас ман янфау лин-нас дейді. Адамдардың ең жақсысы адамдарға пайдалы бола білген дейді. Қалай пайдамызды келтіреміз? Я қалтамызда мүмкін көк тиын ақшамыз жоқ шығар. Я дүниеміз жоқ шығар. Мейлі, бірақ қар жауған кезде таңертең тұрып ауланы өзіңнің бір күрегіңмен сыпырып қарын күреп таста, адам баласы өтеді ғой ол жерден. Көшеңді тазартып қой, мүмкін болатын болса. Егер әке қолыңда ақшаң бар болатын болса, адамдарды жалдап, жұмысшыларды жалдап арқылы сол қарды тазала, көшеңді сыпыр, маңайыңды таза ұста, тек қана өзің ауланды емес, көршіңнің алдын ауласын тазалап бер. Не қылып істемеске? Бір мешіттің, бір мекеменің, бір аурухананың, бір мектептің оқушылар жаңа жерге сабаққа барады ғой. Үстілер қар боп қалмасын, аяқтар тоңып қалмасын деп жолдың бәрін ашып, тазалап ұстау бұл мұсылманшылық. Осыны біз мұсылманшылық деп айтамыз. Яғни ислам осы. Ислам барлығын қамтиды. Яғни ислам адам баласының жүрегіне тыныштық, адам жүрегі баласының жүрегіндегі саламаттылық, игілік, ауызбірлік, ынтымақ болып саналады. Сондықтан осылардың бәрін сақтай білу. Қоғамда мұсылманшылықтың, исламның, яғни бейбітшіліктің ең жоғары деңгейін көрсете білу, осыны ұстана білу әрбір мұсылманның міндеті. Пайғамбарымыз хадисінде айтады ғой, барлық жақсылық садақа дейді. Яғни тек қана біреуге ақша беру ғана садақа емес, адамның жүзіне күліп қараудың өзі бір садақа. Яғни қабағыңды шытпа, күліп қара. Адам өзі көңілі жабырқау болатын болса, мүмкін кредитін төлей алмай жүрген шығар, мүмкін біреудің қарызын алып қарызын өтей алмай жүрген шығар, мүмкін түрлі-түрлі қиыншылыққа түскен шығар. Сен ол адамға жүзіне күлімсіреп қарап, қал жағдайын сұрап, ол адамға бір қолдау көрсет. Болмаса бір жылы сөз айт, жақсы бір сөз айт. Ол адамның жүрегіне жылулық ұялатуға тырыс. Міне осы мұсылманшылық. Пайғамбарымыз олар не үшін жақсы көрді? Сахабалар не үшін пайғамбарымызды жақсы көрді? Не үшін мүшріктердің өзі пайғамбар алейхиссаламнан тітіркенді? Неге? Себебі пайғамбарымыз әділ еді. Адамдар пайғамбарымыздың жанына барып сұхбаттасып рахаттанатын еді. Пайғамбарымыздың жүзіне қарап берекеттенетін еді. Міне пайғамбарымыздың жолы осы. Мұсылман деген жан жақты берекеттендіріп жүру керек. Қазақта сөз бар. Кең болсаң кем болмайсың дейді. Пайғамбарымыз айтады: "Лайса лигина ан касратил арады, валакин лигина гинан нафс" дейді. Байлық мал, мүлік байлығымен емес дейді. Байлық ол көңіл байлығы дейді. Көңілдің кең болуы, көңілдің ашық болуы өте маңызды мәселе. Сол себептен біздер қоғамда жүрген кезде, қоғамдық көңіл көліктің өзінде үлкен кісі келсе орын берейік. Жас келсе де орын берейік. Бір-бірімізді сыйлап, құрметтеп тұру. Үлкенге құрмет, кішіге ізет ол біздің жолымыз дейді пайғамбарымыз. Кім осыны істемесе ол бізден емес дейді. Яғни бізден емес деп отырғаны біздің сүннет жолымыздан емес дейді. Яғни пайғамбар жолы, пайғамбардың сүннет жолы адам баласына игілік жасау, қызмет жасау. Жоқ, бір жерге топтасып отырып алып, жеке бөлініп, мемлекеттің заңдарына қайшы әрекеттер жасау, немесе Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының бекітіп қойған белгілі бір жөн жосықтарына, фәтуа ережелеріне қарама-қайшы әрекеттер жасау бұл мұсылманшылыққа сай емес. Мұсылманшылық бағынышты. Біздер өзіміздің тақуалығымызбенен, игілік жақсылығымызбенен, бойымызға дарыған қасиет, жақсы қасиеттерменен сол нәрсенің бәрін адам баласына жұқтыруға тырысуымыз керек. Яғни қазір жаман сөздер, өсек әңгімені қалай тез теріп әкетіп, бір инфекциялық ауру сияқты, микроб, бактерия сияқты қоғамның ішіне тарап, қоғамды шірітіп жатқан болатын болса, осыған вакцина ретінде жаңағы жерде біздер игілікті, жақсылықты, дұрыс ойды жаңағы жерде бағыттап осыған қарай жұмыс жасауымыз керек. Қарапайым нәрсе. Күліп жүр. Жақсы сөз айт. Жақсы сөз айт. Осы арқылы біздер көп дүниеге жетеміз. Иншалла осы берекелерді біздің елімізде, мемлекетімізден айырмасын иншалла. Пайғамбар алейхиссаламның берекетіменен, Хазірет Ибраһим алейхиссаламның берекетіменен Алла мемлекетімізді берекеттерсін, берекеттендірсін. Алла баршаларыңыздан разы болсын.